Полиция Алматы облысында итті байлап, жолда сүйреген жүргізушін ұстады. Ер адам өзінің қатаң әрекетін түсіндіріп берді. Әлеуметтік желілерде жануарға қатысты қатыгездік туралы видео жарияланғаннан кейін полиция көлік жүргізушісін іздей бастаған. Аймақтың полиция департаментінің мәліметінше оқиға 20 тамызда таңертең Құлжа трассасында орын алған. Нәтижесінде Еңбекші қазан ауданының 37 жастағы тұрғыны ұсталды. Алдын ала мәліметтер бойынша сотталушының қоқыс шығарумен айналысқан анықталды. Ер адамның айтуынша, жолдың жанындағы өлікті байқаған ол, оны көлікке байлап, адам жоқ жерге сүйреп апаруды ойлаған. Бұл дәлелдердің шынайы екенін қазір растап жатыр деп түсіндірді департаменттің баспасөз қызметі. Сондай-ақ, бұл дерек бойынша Алматы облысы Еңбекші қазан ауданының полиция басқармасы жануарларға қатыгездік жасау бабы бойынша қылмыстық іс қозғаған. Еске салайық, оқиғаның видеосы 20 тамызда әлеуметтік желіде жарияланған. Кадрларда жүргізушіні кішкентай иттің артқы аяғын жүк көлігіне байлап, тас жолмен сүйрегені көрсетілген. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.